Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Алматы арнасының тікелей эфирінде жаңалықтардың арнайы шығарылымы. Студияда мен Өмір Әнуарбек. Алматы маңында құлаған Ан-26 ұшағының қара жәшігіне қатысты ақпарат әлі шыққан жоқ. Оқиға орында арнайы құрылған комиссия жұмыс деп жатыр. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің мамандары кеше апатқа қатысты алдын-ала үш түрлі болжам жасаған еді. Бірақ нақты себеп тек тыңғылықты сараптамадан кейін белгілі болады. Ұшақ құлаған аймақта таңнан бері біздің түсіру тобымыз жұмыс істеп жатыр. Дәл қазір студиямен тікелей байланысқа әріптесім Наскен Еркін шыққалы тұр. Наскен, қайырлы күн, сөз өзіңде. Рахмет, Өмір, біз дәл қазір Ан-26 ұшағы құлаған Қызылту ауылындамыз. Өкінішке орай апат болған жер тыйым салынған аймақта орналасқандықтан біз жағдайдың мән-жайын тек мынадай бетон қабырғалардың сыртынан ғана бақылауға тура келеді. Әйтсе де қабырғаның арғы бетіндегі жағдайды қазір операторымыз таспаға түсіруге тырысып көреді. Ал қара жәшік туралы әзірге ешқандай ақпарат белгісіз, ешқандай ақпарат шыққан жоқ. Қазіргі уақытта оқиға себебін ұлттық қауіпсіздік комитетінің мамандары анықтап жатыр. Олардың алдын ала болжамынша апатты жағдайдың негізгі үш нұсқасы қарастырылған, яғни ауа райының қолайсыздығы мен техникалық ақаудың шығуы, болмаса адами фактор. Бірақ бұл нақты себеп емес, тек болжам екенін айта өткім келеді. Ал апатты жергілікті тұрғындар видеоға түсірген болатын. Ол бейне жазбадан біз апатта бірнеше рет жарылыс болғанын байқауға болады. Сондай қайта кеткім келеді, ауа райы әлі тұманды, қар аралас жаңбыр жауып тұр. Ал ұшақ апаты болған аймақ халықаралық әуежай маңына жақын болғандықтан мұнда ұшып қонатын ұшақтар көп, және мұндай оқиғалар бірінші рет емес дейді жергілікті тұрғындар. Жалпы апаттың қалай болғанын естігенін көрген адамдар бар. Кеше алтыларға жақын мен жұмыста болған, бір кезде бір дауыс естілді. Сон неге екен деп жүгіріп шықсам, біз мына жақтан самолет түсіп кетті. Бір 5-10 минуттың ішінде мен нелер келді, скорыйлар келді, менттер келіп жолдарды жауып өртен кетті осы жерде. Осы жақта такси байтеп жүргенде сағат 1:05 шамандыма сөзі глухой звук естідім. Сон кейін арық аэропорт жақта неде жан жатқанын көрдім да. Сон не екен самолет құлаған, бірақ не глухой дауыс естілді. Айта кетейін, оқиға кеше кешкі сағат 5:30 шамасында Қызылту маңында болған болатын. Әскери ұшақ ұлттық қауіпсіздік комитетіне тиесілі Ан-26 ұшағы Нұрсұлтаннан Алматыға келіп қонуы керек болған. Бірақ апат болып, ішіндегі 4 адам қайтыс болды. Қазір екеуі ауруханада жатыр. Ал олардың жағдайы туралы қазір ауруханадағы әріптестерім толығырақ ақпарат береді. Мендегі ақпарат әзірге осындай. Өмір, сөз кезегі өзіңде. Рахмет, Наскен. Алматы облысының студиямен тікелей байланысқа қосылған әріптесім Наскен Еркін болатын. Ал апаттан аман қалған екі әскеридің жағдайы өте ауыр. Олар әлі есін жимаған азаматтарды тәулік бойы қаланың ең үздік дәрігерлері бақылауда ұстап отыр. Дәл қазір нөмірі 4-ші қалалы клиникалық ауруханасынан тікелей студиямен байланысқа әріптесім Сымбат Ноғай қосылуға дайын. Сымбат, дәрігерлермен сөйлесе алдыңдар ма? Науқастардың жағдайы туралы өзің айтсаң. Сымбат? Өмір, біз қазір қалалық 4-ші клиникалық ауруханасында тұрмыз. Ұшақ апатынан аман қалған екі әскери азамат кешкі сағат 6-лар шамасында бірден осында жеткізілген еді. Енді дәрігерлердің айтуынша, олардың жағдайы өте ауыр, қазір ес-түссіз күйде жан сақтау бөлімінде жатыр. 34 жастағы ер адамның сол жақ балтыр сүйегі сынған. Ал 1996 жылы туған екінші азаматтың саусақтары сынып, кеуде қуысы жарақаттанған. Сондай ақ екеуде бас сүйек ми жарақатын алып, денелерін екінші және үшінші дәрежелі күйік шалған. Қала билігі аман қалғандардың өмірін сақтап қалу үшін барлық күштің жұмылдырылғанын
кеше мәлімдеген еді. Таңға дейін бізде бір түннің көлемінде Алматы қаласының бас реаниматологы келді кеңес беруге, одан бет жақ хирургы, сосудистый хирург, окулист, комбустиолог, дәрігерлер келіп, өз кеңестерін беріп, ұсыныстарын беріп кетті. Гемотрансфузия, плазматрансфузия жүргізіліп жатыр. Қажет көлемде. Науқастардың өмірін құтқару үшін қаланың бас реаниматологы да осында келген еді. Сондай-ақ кезекшіліктегі 4 травматолог және 3 хирург пен нейрохирург мамандар барын салып жатыр. Онымен қоса лор дәрігерлері мен окулистер де арнайы осында шақыртылған, ал ем шараны жүргізу үшін барлық қажетті құрал жабдықтар мен сондай-ақ дәрі-дәрмектердің барлығы жеткілікті дейді дәрігерлер. Әзірге ақпарат осы өмір. Рахмет, Сымбат. Рахмет, ауруханадан байланысқа қосылған әріптесім Сымбат Ноғай болатын. Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев ұшақ апатынан опат болған әскери қызметкерлердің отбасына көңіл айтты. Бұл туралы мемлекет басшысы өзінің твиттердегі парақшасында жариялады. Сондай-ақ ол жарақат алғандардың тезірек сауығып кетуін тілеп, әуе апатының себептерін анықтау жұмыстары басталғанын жазды. Қазақстанның тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев та апат салдарынан әскерилердің қаза болғаны туралы хабарды қатты күйзеліспен қабылдағанын жазды. Қайғыдан қан жұтқан отбасыларға көңіл айтып, ауруханада өмір мен өлім арасында жатқан қызметкерлердің сауығып кетуін тіледі. Алматы қаласының әкімі Бақытжан Сағынтаев қаза болғандардың туыстары мен жақындарына көңіл айтып, зардап шеккендерге барлық қажетті медициналық көмек көрсетіліп жатқанын өзінің әлеуметтік парақшасында жазды. Алматы маңында құлаған әскери ұшақта қаза тапқандар мен зардап шеккен азаматтар кімдер? Ол Елордадан Алматы шаһарына бағыт алған Ан-26 әуе кемесінде борт экипажының 6 мүшесі болған. Олардың 4-еуі бірден апат орнында көз жұмды. Қаза болған әскерилер 43 жастағы аға лейтенант Досжан Баймұратов, 34 жастағы сержант Евгений Васильков пен майор Ғабит Барлықбаев және 26 жасар лейтенант Мұхтар Сағымбаев. Ал аман қалған екі азамат 1987 жылы туған борт командирі Артем Аширов пен 1996 жылғы борт техник аға лейтенант Бақыт Ісләмов қазір қалалық нөмірі 4-ші клиникалық ауруханада жансақтау бөлімінде жатыр. Ұшақтың апатқа ұшырауы ауа райына да байланысты болуы мүмкін деген болжамның бары рас. Себебі 13 наурызда күннің суытуына байланысты түскі сағат 12-де плюс 3 градустан кешкі 5-те ауа температурасы минус 3-ке бірден төмендеген. Соның салдарынан Алматы облысының маңында көру қашықтығы 200 метрден аспайтын қалың туман түскен. Алматы облысының территориясында фронтальды бөліктердің өтуіне байланысты ауа райы өте тұрақсыз болған. 10 балдық бұлттың төменгі қабаты қалыптасып, желдің жылдамдығы 2-7 метр секундына дейін соққан. Қалың туман көру қашықтығы 200-100 метрден аспайтын. Сонымен қатар бүгін күн бойы көктайғақ сақталады. Ал дәл қазір Алматыда қар жауып тұр. Күн райына қарамастан Алматы әуежайында бүгінгі жағдай тұрақты. Мамандардың айтуынша барлық рейс өз уақытында ұшып жатыр. Қазіргі таңда кесте қалпына келтірілді. Әуежай штаттық режимде жұмыс істейді және барлық рейстер кесте бойынша ашуда. Сондықтан ешқандай мәселе жоқ. Ан-26 Антонов құрастыру бюросында жасалған кеңестік әскери ұшақ. Бұл одан бұрын шыққан Ан-24 моделінің модификациясы. Ұшақ жүк тиеуге және оны түсіру үшін ыңғайлы етіп құрастырылған. Мұндай типтегі ұшақтар әуе қорғанысы күштері мен ұлттық қауіпсіздік комитетінің шекара қызметінде қолданылады. Жалпы Ан ұшағына қатысты елімізде соңғы 10 жылға жуық уақытта қанша апат болды? Көз жүгіртсек.
2012 жылдың 25-ші желтоқсаны. Шымкент әуежайынан 20 шақырым жерде Ұлттық қауіпсіздік комитетінің шегара қызметіне қарасты Ан-72 әскери көлік ұшағы апатқа ұшырады. Оның ішінде болған 27 адам, экипаждың 7 мүшесі және 20 әскери қызметші қаза тапты. 2015 жылдың 20-ші қаңтарында Жамбыл облысында Шатыркөл кенішіне жақын жерде Қазақмыс компаниясының жұмысшылары мінген Ан-2 ұшағы құлады. Олимп Эйр әуе тасымалдаушысына қарасты және Балқаш Шатыркөл кеніші бағытында жол тартқан ұшақта 6 адам қаза тапты. Ал 2016 жылдың 27 маусымында Алматы облысындағы Береке ауылы маңында егістікті өңдеп жүрген Ан-2 ұшағы апатты жағдайда қонуға мәжбүр болды. Тамшыбұлақ жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне тиесілі әуе көлігіндегі 2 адамның бірі келген зақымнан дүние салды. 2017 жылдың 3 қазаны тағы Алматы маңында East Wing әуе компаниясына тиесілі Ан-28 ұшағы құлап, өртке оранды. Әуе көлігі ауыр жағдайдағы жүкті әйелге медициналық көмек көрсету мақсатында Алматы-Шымкент бағытында аттанған сан авиация ұшағы еді. Оның ішінде болған 5 адамның 3 экипаж мүшесі және 2 медицина қызметкерінің барлығы қаза болды. Әрине, бұл өте ескі техникалар. Әдетте ол әскери көлік ретінде қолданылады. Өйткені бұл ұшақ кішкентай, 40-50 орындық қана, қатты алысқа шуға арналмаған. Әскери қажеттіліктерді тасымалдауға аса ыңғайлы. Құрметті көрермен, ұшақ апатына қатысты ақпарат әзірге осы. Қорытынды жаңалықтарда толығырақ айтатын боламыз. Ал жаңалықтардан шыққан барлық материалдарды YouTube арнасындағы Алматы TV News парақшасынан таба аласыздар. Келесі кездескенше.